Кел балалар, тұрмандар, бізде қызық думан бар. Атамыздың алуан ертегісін тыңдаңдар. Ерте екен, ешкі жүні бүрдеген. Ертегісіз қашанда қалай, саған ұнай ма? Тағы бір ғажайып. Міне. Ой, қытығым кеп тұр. Ой, мен сөйлей алам ба? Айта қойшы, ертегі тыңдағың келе ме? Әрине! Ендеше, кеттік! Ақтөз, қалың қалай? Жақсы. Бүгін ерте келіп алыпсың, бәрі дұрыс па? Бәрі керемет. Маған жақсылап тұрып қарамышы. Жақсылап тұрып қарадым. Ештеңе байқамадым, күндегі ақтөзсің. Қалай байқамайсыз? Қарасаңызшы, менде енді сағат бар. Басқа ешкімде менікі секілді сағат жоқ. Енді бәрі менен уақытты сұрап көргілері келеді. Бірақ мен ешкімге көрсеткен жоқпын. Ақтөз, сен өзгеріп кетіпсің. Мен өзгерген жоқпын. Неге олай дейсіз? Олай мақтануға болмайды. Сенің сатып алған затың, жеткен жетістігің олай сені өзгертпеу керек. Жоқ, мен мақтаншақ емеспін. Менің сағатымның әдемі екені рас қой? Я, рас. Бірақ біреулердің алдында олай мақтануға бола ма? Ой, сізде мұндай сағат болмаған соң осылай айтып тұрсыз. Сағатыңыз болса көрер едім. Сізге көрсетіп, мақтанып отыратын едіңіз. Кел алдымен ертегі тыңдап алайық. Я, ертегі тыңдайтын уақыт болыпты ғой. Тыңдасақ тыңдайық. Балалар, сендер де тыңдаңдар. Лақтырдық! Бигірек, қасеке, Міне кей саған! Ой! Ой, абайла! Я, бұл кім? Сендер менің секіргенімді көрдіңдер ме? Жоқ, көрген жоқ қыз. Мынау не? Ой! Сендер менің қалай алысқа секіретінімді білесіңдер ме? Мен керемет секіремін. Қане, мен сендерге көрсетейін. Қане, бір, екі, үш! Тағы да секірем, қараңдар. Бір, екі, үш! Қане, енді сендерде байқап көріңдер. Бірақ сендер мен сияқты секіре алмайсыңдар ғой. Сенбесеңдер тексеріп көріңдер. Біз сенен тіпті асып та кетеміз. Қарада тұр. Қазір. Ой! Көмектесіңдер. Ой! Айттым ғой, секіре алмайсыңдар деп. Сен менімен тығылмақ ойнайсың ба? Ия, тығылмақ ойнағанша сәбіз жегенім артық. Ал мен сәбіз жемейм. Мен де сәбіз жегенді ұнатпай. Сендер мені жеңемін деп ойлайсыңдар ма? Жеңе алмайсыңдар. Мені жеңу мүмкін емес. Жүгіруден кім жарысқа түскісі келеді? Қорқып қалдыңдар ма? Жүгіруден? Ия. Мен жарысамын. Біз қорққан жоқпыз. Осы жолы сені жеңетініме сенімдімін. Сен де қатырасың. Сен менімен жарысамын деп тұрсың ба? Шаң алып қаласың ғой. Әлі де ойлан, түлкі жарыстан бас тартсаң болады. Жоқ, мен жарыстан бас тартпаймын. Ия. Байқаймын, қоян, сен өзің қорқып қалған сияқтысың ғой. Мүмкін сен мойындарсың жеңілгендігіңді, а? Я, сүйт! Көп сөзді ғой. Анау тұрған ағашты кім бірінші айналып келсе, сол жеңімпаз болады. Түсіндің бе? Келістік, мен дайынмын! Кеттік ендеше.
кеттік! Ой, ой, қазір, қазір жетем. Ой, тоқта, түлкі, күт мені! Оба! Көрдіңдер ме? Екеуің де менен қалып қойдыңдар. Екеуің бірігіп жеңе алмадыңдар. Қоян, суда жүзіп жарысасың ба? Жоқ, мен суда жүзбеймін. Бәлкім, күш сынасармыз, а? Қой, менің күш сынасуға зауқым жоқ, ал мен кеттім. Кеттім. Кетсе кете берсін, ол өзі сондай мақтаншақ, біз енді онымен дос болмаймыз. Біз дос болмаймыз. Мақтаншақ! Ой, амансыңдар ма? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіңдер ме? Ал сіз қай жақтан боласыз, а? Мен анау биік-биік таулардан, өзен қырлардан асып, осы жерге келдім. Және де мен мына сендермен танысқым келіп тұр. Бізде танысқымыз келет, сіздің жасыңыз қаншада? Жас деймісіңдер, менің жасым дәл қазір 50-де. Сіз мұна біздің бәрімізден үлкен үкінсіз, әрі сіз бар ғой, ақылды көрінесіз. Рахмет, менің өз орманымда бәрі ақылды деп санайтын. Ешкім-ешкімден артық немесе кем емес. Сондай қағида болған жерде орыс керісте аз болады. Қандай керемет! Біздің орманда да дәл солай, бірақ біздің орманда біз ұната бермейтін біреу бар. Ол кім? Неге оны ұнатпайсыңдар? Ол жерік қоян. Үнемі мақтанады да жүреді. Біздің ойындарды ойнақсы келмейді. Тек өзінің ойындарын ғана ойнайды. Бұл орманда қояннан артық мақтаншақ ешкім жоқ. Е, жоқ. Түлкі дұрыс айтады. Біз қоянмен дос болғымыз келмейді, солай ғой. Е, бірақ біз оған өзінің мақтаншақтығы туралы айта алмаймыз. Ол бізге ренжіп қалуы мүмкін. Қоянды ренжіткіміз келмейді. Е, бірақ енді не істесек болады? Е. Қазір, ендеше сендер қоянға біраз уақыт беріңдер. Бәлкім, ол өзінің мақтанғанын қоятын шығар. Жақын арада өзгере қалатынына күмәнім бар. Мүмкін жақын арада өзгеретін шығар. Оны ешкім деп басып айта алмайды ғой. Дәл солай. Олай болса, біз кеттік. Сау болыңыз. Жарайды, жолдарың болсын. Қасеке, кеттік. Ормандағы ең танымал, ең мықты, ең жылдам жануармын. Есімім жүйрік қоян. Мүмкін мен жайында естігенде боларсын. Әрейде естідім. Жүйрік қоян амансың ба? Қайдан естідің? Дәл осы жерде таныстым. Олар менің достарым ғой. Сен менімен сәбіз жеп жарысасың ба? Сәбіз деймісің? Онда жүгіріп жарысайық. Ай, ол жүгіруге шамам келмейді. Жоқ айналайын. Онда шалшықтардан секіріп ойнайық. Ай, қоян жанай. Жоқ. Ондай ойындар ойнамаймын. Неге екенің білесің бе, қоян? Өйткені, ондай ойындар маған қызықсыз. Онда қандай ойын ойнайсың? Ал сенің достарың қандай ойын ойнап жүр? Түлкінің жақсы көретін ойыны жерден биік деп аталады. Ал сен ол ойынды неге достарымен бірге ойнамайсың? Әлде жеңіліп қаламын деп қорқасың ба? Жо, қорықпаймын. Онда неге ойнамайсың?
жалғыз ойнайтын ойындар көп қой. Мысалы? Мысалы, ой, дәл қазір есіме түспей тұр. Жарайт, ондай ойындар көп. Ал жаңағы айтып отырған жерден биік ойыны, ол ойында жақсы, өзің жүргізуші, өзің ойыншы боласың. Қалай, ойнауға бола ма екен? Олай ойнаған қызықсыз. Дұрыс айтасың, ап. Кез келген ойынды достарыңмен ойнамасаң, ол ойын қызықсыз болады. Иә. Бұл ойында біреуді жеңу немесе мақтану деген сөз емес. Сол ішінде саған достар керек. Мақтану сені басқалардан ерекшелемейді. Ал, қоянжан. Ендеше барлығын түсінген болсаң, достарыңмен бірге барып, ойын ойна. Жарайды, мен сізді түсіндім. Ал енді достарыма барып, бірге ойын ойнайын. Мен кеттім. Достарым, қайдасыңдар? Сау бол, қоянжан. Сау бол. Осылайша, жүйрік қоян өздерінің достарынан сәл болмағанда айырылып қала жаздады. Ақтөс, бұған не себеп болғанын түсіндің бе? Түсіндім, Сабыраға. Дәл қазір мен өзімді жүйрік қоян секілді сезініп тұрмын. Сағатыммен мақтанам деп, достарымды қатты ренжіткен секілдімін. Болды енді сағатымды тақпай. Неге? Егер мен сағатымды тағып жүрсем, достарым мені мақтанып жүр деп ойлап қалады екен. Сосын мен олармен ойнай алмай қалам, ал мен достсыз қалғым келмейді. Жарайсың, Ақтөс. Ал балалар, біздің ертегідегі кейіпкерлер тату-тәтті әрмен қарай ойындарын жалғастыра берді. Дәл біз секілді екен, иә. Достар, мына ертегі маған қатты ұнады. Ал сендерге ұнады ма? Ақтөс, өз қателігіңді түсініп, оны өзгерту ол үлкен ерлік. Сен жарадың. Ал біздің балақайларға ұйықтайтын уақыт таяп қалды. Келесі кездескенше, балапан. Қайырлы күн, балапан.